Облыс орталығын ақылды қалаға айналдыру үшін Болгарияның тәжірибесі қолданылуы мүмкін. Балқан түбегінің шығыс бөлігіндегі мемлекет астанасында Жасыл София жобасы қолға алынған. Форум аясындағы цифрландыру Smart City секциясында осы және өзге де жобалар арқылы Қызылорданы ақылды қалаға айналдыру жайы талқыланды. Жасыл экономика өңір дамуының негізі, ал облыс орталығын ақылды қалаға айналдыру уақыт талабынан туындаған маңызды міндет. Сондықтан форум секциясында талқыланған негізгі тақырып осы болды. Жиында шетелден келген делегация өкілдері бірнеше жобаларын ұсынды. Соның ішінде Болгарияның Тракийский университетінің докторы Эмили Димовойдың ұсынған Жасыл София жобасы көптің қызығушылығын туғызды. Өйткені аталмыш жоба экономикалық жағынан тиімді, жүйелі басқару мен жылдамдық жағынан оңтайлы. Форумда цифрландыру жүйесі бойынша ұсынылған мұндай жобалар назардан тыс қалмайды. Наша область призвана стать пилотным проектом по системе умного управления. Облыста ақылды басқару жобасы бойынша пилоттық жүйе енгізілді. Бұл жобалардың өңір даму үшін маңызы зор. Біз әр сала бойынша оңтайлы жобаларды іс жүзінде жүзеге асырамыз. Қазірдің өзінде ауыл шаруашылығы, тасымал, кен өндіру салаларында бірнеше жоба жүзеге асуда. Ақылды қала, ақылды аялдама, ақылды автотұрақ дегенді білерсіз. Ал ақылды балабақша дегенді бұрын естіп пе едіңіз? Форум аясында татарстандық Барс Групп компаниясы бүлдіршіндерді жаңаша білім беру үдерісіне үндейтін жобаны ұсынды. Сондай ақ құрылыс саласында да бірнеше цифрлы жүйедегі кешенді бағдарламаларын көрсетті. Айта кетерлігі, аталмыш компания Татарстанда ғана емес, ресейдегі ірі құрылыс нысандарын заманауи үлгіде жабдықтап, цифрландыру жүйесінде көш басынан көрініп келеді. Қызылорда мен Татарстан бүгінгі таңда керемет әріптестік қарым қатынаста. Форумда құрылыс саласын цифрландыру туралы баяндама оқыдым. Егер біз ұсынған жобалар қолға алынса, облыстағы кез келген құрылысты қашықтықтан бақылай аламыз. Бұл жобаларды біз Мәскеу қаласында енгізгенбіз. Форум барысында денсаулық, ауыл шаруашылығы, тасымал саласымен қатар туризм саласын цифрландыру арқылы жаңа мүмкіндіктерге жол ашу жайы талқыланды. Туризм саласы әлемдік экономиканың өзегін айналып келеді. Қазақстанда, оның ішінде Қызылордада жақсы бренд қалыптастыруға мүмкіндік мол. Ол үшін инфрақұрылымдық жүйені жақсартумен қатар жедел ақпарат таратуды қолға алу керек. Әлбетте, ол үшін саланы цифрландырудың маңызы зор. Бұл ретте біз өз тәжірибемізбен бөлісуге дайынбыз. Іскерлік әріптестікке негізделген жиында 20-ға жуық жоба ұсынылды. Енді осы кешенді жобалардан керегін алып, іс жүзінде жүзеге асыру міндеті тұр. Елдес Әбділда, Бекболат Әбден, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.